Соңғы бірнеше күнде республика аумағында боран соғып, қар жауды. Қолайсыз ауа райы салдарынан жол қатынасы қиындап, көру нашарлады. Жалпы қысқы кезең басталғалы 1000-нан астам адам құтқарылған. Олардың 100 бала. Солтүстік Қазақстан облысында желтоқсан айының басынан бастап бірнеше ауданда қозғалыс толығымен шектелді. Қазірдің өзінде жағдай осындай. Ал келесі аптадан бастап температураның күрт төмендеуі күтілуде дейді мамандар. Облыс бойынша ауа температурасы 35-40 градусқа дейін жетіп, аяз болады деп болжанып отыр. Сейчас идет, отрабатываем тоже. Қазір білім басқармасымен сабақтарды шектеу қажет болу жағдайларын пысықтап жатырмыз. Сондай-ақ аудан әкімдіктерімен, полиция департаментімен қозғалыс шектеулерін енгізу бойынша жұмыстарды қолға алдық. Біз алдын ала 300 жылыту пунктін дайындадық. Енді тағы да аудандарға нұсқаулар жібердік. Олардың дайындығын тексерудеміз. Адамдар жылыту пункттерінде ұзақ уақыт болған жағдайда қажет заттар мен азық-түлікпен қамтамасыз етілуі керек. Қазіргі таңда солтүстік Қазақстан облысы аумағында шамамен 300 жылыту пункті жұмыс істеп тұр. Айта кетейік, қыс мезгілінің басынан бастап облыс бойынша 36 рет дауылды ескерту жарияланған. Автокөлік тоқтатудың 6 фактісі тіркелді. Оның салдарынан қар құрсауынан 44 адам құтқарылған. Арасында 1 бала бар. Дана Асылханқызы, Дамир Ескендіров, Первый Северный телеарнасы.